Қазақстан Республикасы ұлттық банкі төрағасының орынбасары Олег Смоляков елімізде доллар дүрбелеңі белең алған жоқ. Кім қанша ауыстырғысы келсе де шетел валютасы жеткілікті. Бағамдағы ауытқулар байбалам салуға негіз емес деп айтты елордада өтіп жатқан үкімет отырысында. Жиында сөз алған ұлттық экономика министрі Бақыт Сұлтановтың айтуынша, Қазақстанда әлеуметтік экономикалық көрсеткіш артып келеді. Соңғы 7 айда мемлекеттік бюджетке 4 триллион теңгеден аса қаражат түскен. Өсу қарқыны 116%-ға артты, салықтық кедендік тексерулер 52%-ға қысқарды. Тікелей шетелдік инвестиция 7 миллиард теңгені құрады. Бұл 24,4%-ға жоғары. Ауыл шаруашылығы саласы қарқынды дам келеді, тек 6 өңірдегі көрсеткіш республикадан төмен. 7 айда құрылыс саласының құбылу байқалған, тіпті 1,3%-ке баяулады. Экспорт көлемі 21%-ға, импорт 8%-дан артқан. Соңғы 7 айда елімізде 297 мың адам жұмысқа орналасқан.